Казахская женщина не должна быть счастлива. Ол бақытты болып кетсе, ол байымен күшті, бай да оны сүйеді, ол да сүйеді, екеуі күшті болып бақытты болып кетсе, че то мыналардікі дұрыс емес, мына қатын бар ғой, дуалап алған біздің баланы, дуалап алған мынау біртүрлі ше. Ана бұндай емес еді ғой біздің бала, есі ауды да қалды ғой мына қатынды алып деп ше. Вот екеуіне бір бірін сүюге болмайды, екеуі бірге байып кетуге болмайды. Байып кетсе, вот күйеуі мен әйелі екеуі күшті махаббат, екеуі байып, дүниесі көбейіп жатса, осылар бір бәле істейді ше, бір бәле істейді осылар, айтпайды бізге. Ой, арам, ана қатын басын барлық жерде, любой жерде, если семья хорошая, женщина виновата, если семья плохая, опять женщина виновата, опять женщина виновата. Сонда деймін да, сонда не істейді әйел байғұс, не істейді? Сүйіп қосылса, опять плохо, сүймей қосылса, опять плохо.